14 жасқа толған балаларға арналған. Бұл отбасы үшін бақыт ол балалардың сыңғыр күлкісімен атананың өзара сыйластығы. Бұл отбасы күлкі өмірді ұзартады деген ұстаным ұстайды. Армысыздар, эфирде бақыт мекені. Сонымен бүгін бізде студияда қонақта Жаныңа Кыта командасы, Дүйсеновтар отбасы. Студиямызға қош келіпсіздер. Енді қазақта айтып жатады ғой, отбасындағы тірегі ер азамат, жүрегі әйел адам, тілегі балалар деп. Соған қарағанда енді сіздердің төрт құбылаңыз тең, тілегі де, жүрегі де орнында отбасысыздар. Жалпы осы отбасы одағы қашан құрылып еді? 2007 жылы наурыздың 31-інде құралған біздің отбасымыз. Негізі біз екеуміз мектептен бірге оқыдық. Со бір-біріміз со мектептен кездесіп ғашық болып, содан 2007 жылы сол құрдық қой өзіміздің отбасымызды. Балалардың жүзіне күлкі үйірді ғой. Жалпы көп балалы әкесіз, еді жаңада біз көрсеттік, Кыта ойыншысысыздар. Негізінен осы идея қайдан пайда болды, осы көп балалы отбасы ретінде Кытаға шығу. Соның ішінде өңір намысын қорғау республика көлемінде. Жалпы мен өзім мектептен со тамашаларға қатысатын едім. Сосын студенттік кезімде Қазақ тұңғыш КВН командасы құралды. Отпан дейтін КВН командасы Нұргүл Ағылманның жетекшісімен. Содан бері КВН 12-дік республика дәрежесіне де шықтық. Ол кезде Нұрмұр дейтін не болды? Лига болды. Соған да қатыстық. Есен Елеукеннің де лигасына да қатыстық. Көп жерлерге де бардық. Осы Түркістан, Алматы облысы, Астана қалаларына ол кезде. Ол енді сіздің бойдақ кезіңізде. Иә. Содан осы 2017 жылы бізге мына Тұрсынбекте ойнап жүрген жігіттерден бір ұсыныс келді. Жаңағы Маңғыстау елінен бір команда неге шықпасқа деп. Сол мен өзімнің бұрынғы ойнаған команда жігіттеріме звондадым, былай да былай ойладым, құрастырайын деп бір команда. Себебі жаңағы Маңғыстаудан бір команда шықпайды дейді, намысыма дейді шын айтқанда. Сол ойлап отырғанда жарыммен ақылдасып, неге біз ерекше бір команда құрмасқа, Маңғыстаудың намысын неге бір команда қорғайды деген неге шығалмайды деген бір не ол өзімізде. Сол 2018-де бірінші маусымға барып жанұямызбен құрып қатысып балаларды дайындап әйтеуір сондай бір команда құрылды 2018-де. Ол кезде балаларыңыздың үлкені нешеде болды, кішісі? Мен өзімнің есімде жоқ. 2018-де жоқ, 11-де. 11-де болды, иә. Үлкені 11-де. Алды 11-де. Одан кейін сосын 10-да. Ахан мен Ақтоты екеу егіз, 10-да. Азилхан 6-да. Жалпы енді Адия 2-де болды. Балалар түгіл шыны керек үлкен ер жігіт, ер азаматтарды, қыздарды бойжеткендер сөйлету қиын болып жатады. Шыны керек. Ал енді мына балалармен қалай ойнаттыңыздар? Жалпы енді біздің қанымызда да бар ғой, кішкене қазақтың балалары ұяңдау болады, тұйықтау болады деп айтып жатамыз. Осыған қалай әкелдіңіздер? Әрине ол оңай емес, үлкен сахнаға бірінші рет шығу. Неміз кішкентай баламыздың өзі 2-де еді ол кезде. Әртүрлі қиыншылықтар болды, бірақ мен өзімді КВН-ге қатысқаннан қалай сөйлейді, кім қалай шығады, кім қалай сөзді жаттайтынын білгеннен, может соның әсері де неғылған шығар, тиген шығар. Сол балдарды сабақтан келген кезде, бірақ олар басқа да өнерлерге қатысады, сонда да кешке жатар алдында барлығын сөйтіп дайындайтын едік, сөзін жаттатқызатын едік. Енді адамда не желание болса, бірақ енді үлкен сахнада түрлі келеңсіздіктер де орын алған шығар. Енді бала болғасын барлығы да болады. Иә, ол мысалы жаңағы балдар сөзін ұмытып қала ма деп өзің де қиналасың, кішкене өзің де жаңағы қиналып тұрасың, ұмытып қала ма деп оны ойлаймын деп өзім де ұмытып қаламын. Ондай күндер де болды, сәттер болды ондай. Жалпы енді сценарийді кім жазады? Сценарийді мен өзім жазамын былай көбінесе. Бірақ енді қиыншылық бір адамға сірә ол сценарий жазу қиын қой. Мына өзі Маңғыстау облысының бұрынғы қатысқан КВН-дерім бар, соларға осы жаңа авторлар оларды соларға да бір неғылам сұранам жазып берсін деп та, бірақ енді көбінесе өзім жазам. КВН-нан бөлек немен айналысасыз? Жалпы енді ол КВН хобби деп жатамыз ғой. Иә.
Енді КВН жаңа бос уақытымыз құрдан босқа өтпеу үшін қатысып отыр. Енді балдардың не үшін, қызығушылығы үшін. Өзім жеке кәсіпкер. Мынандай өзім жеке мекемем бар. Сосын одан басқа Шотан Батыр қоғамдық қоры бар. Сонда директор болып жұмыс жасаймын тағы да. Қазір кезде барлығын уақытқа тіреп қоямыз ғой. Уақыт тапшы, уақыт жоқ деп енді соған қарамастан жаңандай қызметіңізден бөлек осындай түрлі қоғамдық жұмыстарға атсалсасыз, е? Иә. Оңы көлемде, ха? Иә, жаңа бәрі айтады, Әлбек сенде бәрі бар, сенде тек уақыт жоқ дейді ғой. Сол сияқты бәрімізге де уақыт жетпейді, десе де таңертең тұрсақ, кешке түн батып отырады, күн ұйықтасақ таң атып отырады дейді. Уақыт жетпейді, бірақ соның өзінде де тырыссаң кез келген затқа үлгеруге болады деймін. Жанат ханым, енді көп балалы анасыз, шыны керек енді үйдегі бір-екі баланы бағалмай жатамыз көбіміз. Әйел адамдар жұмыс бар бұдан бөлек. Сіз соған қарамастан оның үстіне араларда жақын балаларыңыз. Жалпы барлығына қалай үлгересіз? Енді әрине ол оңай емес. Енді Құдайға шүкір қыздарым үлкен көмектеседі. Сол бұлай енді кейбір кезде Әлібектің де қолы бос болса да көмектеседі. Сөйтіп әйтеуір бір-бірін бағып, сөйтіп өсіп жатырмыз. Балалардың кішірек кезіне оралайықшы. Өзіңіз қарадыңыз ба, әлде көмекшілеріңіз болды ма? Енді ол кезде біз деген енеміздің қолында тұратын едік, ата енеміздің. Сол кезде енді солар көмектесетін еді. Мен сенбеймін, шыны керек, балаларым тыныш, бір-бірімен ұрсыспайды деген, таласпайды дегенге, ол бала болғасын болады. Оның үстіне сіздің балаларыңыз арасы жақын. Кішкентай кезінде енді біраз қиыншылықтар болған шығар. Кім сол кезде сізге қолдау көрсетті? Балдар құрттай кезінде енді мына екі егіз бен үлкен қыздың арасы бір жыл мен бір ай. Сонда енді екі егізге босанған кезде қиын болды енді ол. Жасыратын ештеңесі жоқ. Ол кезде енді атам енемде көмектесетін еді. Ол Ақбөбек бірге толмаған ол кезде құрттай. Сосын ата енемнен рұқсат сұрап, осы әке шешем бос қой, енді үйде тек екі қызбыз, қазір екеу, ол кездер енді үйде екеу отырады, сол бақысып, көмектесіп Ақбөбекті қарады. Сонда рұқсат сұрадым ата енемнен, сонда рұқсат берді. Сол ол кезде мамам железнодорожникте жасайды. Сол екі күн жұмыс жасап, екі күн демалған кезде алып кетеді үлкен қызымды. Ол кезде енді тіпті үлкен қызыңыз өзі бірден аса, үшеу де кішкентай ғой, сонда үш балаға қарау керек. Иә, енді сол екі күн демалған кезде сол анам алып кетеді Ақбөбекті, екі егізді өзім қарайтын едім. Енем жұмыстан келеді, сонда көмектеседі маған. Бала тәрбиесіне нен назар қаласыз ең басты? Тек сөзбен жеткізіп, айтып, түсіндіріп, қарама-қарсы отырғызып, түсіндіріп айтам. Қазірден бастап түсінген жақсы, ұрғаннан көрі да. Сол сөйтіп түсіндіріп атамын енді. Әлібек мырза, бала тәрбиесінде қандай қағиданы ұстанасыз сіз? Енді көбінесе ер адам түздің адамы дейді, дегенімен жаңа айтып жатыр ғой, Жанат ханым көмектесіп жатады деп. Енді мен өзімнің бірінші әке шешемнен қандай тәрбие көрдім, соны ұстанамын. Мысалы, әкем тие берсін, өзі қаталды, енді кез келген адамның әкесі қаталы болу керек, ақылды сөздер болса, мен анамның сөздерін есіме аламын. Көбінесе анам сөйтіп айтып отыратын еді, жаңа кішіпейілі бол, былай бол деп, мысалы да сондай соларды аламын. Мысалы, өздеріңіз үйде үш жігітсіздер? Иә, біз ерізі үшіміз де ерізі. Қыз болған жоқ. Қыз болған жоқ. Өзіңіздің қыздарыңызға енді кішкене жұмсақтық танытқан шығарсыз тәрбиесінде. Әлде қатал әкесіз бе? Енді қатал десем де болады, мен ондай көп жаңағындай балдардың ырбаңдағанын, ондайларын жақтыртпаймын, сөздің шыны керек. Қас қабағыңызбен ұғындырасыз? Иә, қас қабақпен бір сөзбен түсіндірем, мен жаңағы екінші рет қайталап отырмаймын. Нағыз түсінбесе тәрбиесін беремін шапалақ. Ер балдарға енді қыздарымды ұрмаймын, қыздарым бір сөзден түсінеді, себебі мына балдар кішкене бала болғасын балалық істерін жасап қояды тентектігін, бірақ жаңағындай балдардың жаңағындай ұрбаңдатып тәрбиесін. Еркелетесіздер ма? Әрине. Қолын қақпай өсіреміз деп айтып жатады, кейбіреу сұраған алып береміз деп жатады, енді сіздерде қалай? Жоқ, бізде ондай болмайды, бізде орынды мен алып береміз, жаңағындай ұрбаңдатып жаңағындай кез келген затты алып бер десе алып бермей, ондай жоқ. Түсіндіріп айтамыз, бұл зат бүгін саған болмайды, келешекте басқа кезде алып береміз деп айтамыз, ондай болмайды. Жаңа сіз енді ата-анаңыз туралы өзіңіздің отбасыңызды айтып қалдыңыз, енді шынымен де
Уяда не гурсем, шканда сон лисен дейді ғой. Өзіңіздің отбасыңызға кішкене оралсақ. Жалпы енді жаңа айттыңыз, үш баласыздар үйде. Біздер енді үйдегі үш ұлымыз. Үшеумізде ер баламыз, қазір үшеумізде енді бірге өстік, бұлай айтқанда арамыз 2 жыл, барлығымызда бір мектепте оқыдық. Құдайға шүкір, үшеуміздің де әкешіміз тәрбие берді ғой, аузыңыз бір болсын деп. Інілерім не сөзімді жерге тастамайды. Үйдің үлкенімін, иә. Менен кейін 86 жылғы Ерлан дейтін інім бар, ол Астанада неде министерство информатика мен сюда жұмыс жасайды. Арамызда оқыған сол енді. Біздер коридордан. Енді оқымай осында жетістікке жетсеңіз, енді оның өзі. Сол. Сосын менен кейін қалымдан кенже баламыз бар. Ол қазір әкешіміздің қолында. Оның да інілерімнің әрқайсында 2 баладан бар. Бәрі өздері бөлек шығып, отбасылық, өз отбасыларымен тұрып жатыр. Әр адамның өмір жолында өзінің бағыт-бағдарын берер ұстаз болады. Сондай ұстаздардың бірі осы біздің бүгінгі кейіпкеріміздің ұстазы Жұмағұл апай. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой. Әлібек өзі де айтады жаңа, сонау бала алшағынан жас кезінен осы әзілге жаны жақын, өнерге жаны жақын. Жалпы қандай оқушы болды? Сабақ үлгерімі қандай еді? Әлібек десен, біздің осы Ақтау қаласында қара шаңырақ нөмірі 11-ші мектепте бастаушы сыныптан бастап оқыды. Мен де сол бастаушы сыныптан бастап сабақ бердім. Енді жақсы оқыды. Тәртібі де ондай нашар тәртібін көрген жоқпын. Сосын мектептегі қоғамдық жұмыстарға белсене қатысты. Жақсы араласты. Соның нәтижесі енді мына жанұясына да жұғысты болып, қазір мына көңілді тапқырлар алаңында көріп жатырмыз. Соған біздің де үлесіміз бар шығар деп ойлаймыз. Енді біздер осы ғасырдың 9-сында 2000 жыл бітірген түлектер бұлар. 4 сынып бітірді. Сол 4 сыныпта мен В класының жетекшісі болдым. Бұлар Г класы. Тамараның класы болды, Хамитова. Сонымен соңғы осы жылдарына дейін қоғамдық жұмыстарға белсене араласты. Енді мына сыныптастарда айтар оны. Сондай жамандығын көрген жоқпыз. Осылай ары қарай енді келе біздер тіпті осы 16 жыл көрші болдық. Бірге 3 жыл көрші болып, мына балаларын таңертең ерте тұрады ғой енді, әсіресе қыстың күні. Болыңдар, болыңдар деп айқайлап жүреді, өйтіп машинаға салып алады. Енді оңай емес қой, барлық баланы. Сөйтіп, Жанат та сол, бұдан кейін бір жыл кейін бітірді, Жанат, Ләззат деген егіз қыздар болды бұлар. Неке. Жанаттың да енді өнерін мен бастауышта байқаған жоқпын. Өте ұяң қыздар болатын екеуі. Үндемейтін, сөйтіп отыратын қыздар болатын. Енді артынан осы Жанаттың өнерін көргенде кәдімгідей қуандым. Себебі өзім де өнер саласында ұстазбын. Сондықтан оқушыларымыздың өнерлі болуына біздердің де кішкене де болса үлесіміз болған шығар деп ойлаймын. Болар бала жасынан дейді ғой. Жалпы осы мектеп қабырғасы сол кезде жаңа ұстаздары аңғарды ма, әлде сіз жаңа айтып жатсыз, енді тұйықтау болған балалардан осындай шығады деп кезінде бәлкім ойламадыңыз ба? Әлде осындай бір өнер жолында бағындыратын биіктер болар деген бір ойда болдыңыз ба? Біздің мектепте өнер саласында балалар көп болды жалпы. Енді Әлібек жаңағыдай қатысып жүр дедім ғой, бірақ мен Жанатты ондай көп байқаған жоқпын. Ал соңғы уақыт өстіп байқағанда бұл бейте билейді екен жаңағы. Сондай өзі өнерлі адам екен. Сонымен бірге жаңа йоганың түрлі саласында жақсы біледі екен, меңгереді екен. Сөйтіп, сосын кейінгі мына балдарды кітада көргенде өте тамаша қуанып қалдым. Әсіресе ана кішкентай Адияның
менде қалмайым, менде бармын деп сахнан ең соңда шығып келгенде өте қуанып қалдық. Жалпы ең бірінші теледидардан көргенде қандай әсерде болдыңыз? Сізге алдын ала айтып еді, осындай біз сізге бардық. Бұлардан тіпті хабарым жоқ, ондайға қатысатын мен. Мен со анық үшеуін көрдім, соңғы осы кешегіні көргенде финалға жолдама беріп, мына кубокты беріп жатқанын көріп қалдым. Содан Әлібек айтам ғой, хабарласпадың ба, мен көре алмай қалдым деп, жаңа финалға өтіп жатқандарыңызды көрдім деп. Мына жаңа биыл енді жастар жылы ғой, сосын мына көпбалалы жанұяны да қолдайтын жыл. Осындай жастарды көріп, осындай жастарды көтермелеп жүрген әрине жақсы. Оның үстіне тек өз емес, жанұясымен, әсіресе мына балалармен үлкен сахнада өнер көрсету ол екінің бірінің қолынан келмейді. Сондықтан да келешекте тек қана алға деймін. Осы жаңа айтып отыр ғой, намысым оянды, Маңғыстаудың атағын шығарғым келді деп. Атақтарың шыға берсін. Жаңа енді апайыңыз айтып жатыр ғой, мектепте жақсы бала болды, ешқандай тентектігін көрген жоқпыз деп. Дегенмен сіздің тағы да бір ұстазыңызды біз арнайы тауып алдық, қазір Атырау қаласында екен, ұстаздық етеді. Сол кісі сіз жайында да ойлармен бөліскен болатын, ендеше қазір экранға назар аударайық. Сізге шешен кез келген уақытта әзілмен жауап беретін, қай жерде әзіл жүреді, әзіл оспақ театрларын ұйымдастырсақ, немесе қалайын ұйымдастырсақ, Әлібек міндетті түрде сол шаралардың басында жүреді. Әлібектің жеке тұлға болып өмірден өз орнын табуына бірден бір негізгі фактор бұл әрине ата-анасы болды. Себебі Әлібектің ата-анасы өте тамашадан дарылатын, әсіресе анасы мектеппен үнемі тығыз қарым-қатынаста болды. Әлібектің кез келген бойындағы кемшіліктер табылып жатса, ұялмаса бір сотқарлықтар, тентектіктерін айтсақ, анасы үнемі сабырмен тыңдап, әрқашан содан қорытынды шығаруға тырысып жүретін. Жанат та сол біздің 11-ші орта мектебінен білім алған, Әлібектен бір класс төмен оқыды. Ол жанаттар егіз қыздар болды, 5-ші оқушы болып есептелетін. Екеуінің арасындағы үйлесімдік нәтижесінде енді бүгінгі таңда өнегелі отбасы болып отыр. Әлібек те бүгінгі таңда Маңғыстау өңіріне белгілі кәсіпкерлердің бірі. Сондықтан мен осы Әлібек пен Жанатқа жалпы үлкен биіктік тілеймін. Керемет. Апайыңыз сіз туралы жалпы айна қатесіз айтып жатыр. Сол кезден ақ осындай көптеген мерекелік шаралардың басқасында жүретін дейді. Тентектігі болған емес, болды деп жатыр. Енді ата-анасында шақыртатын едік деп жатыр мектепке. Сол кездерді біздер еске алайық. Анам айтатын еді, біз не 6 күн сабақ болса мен мектепке жетірет баратын едім сенің тәрбиең үшін дейтін еді. Со енді ол бала болғасын сірә солай болады. Енді қазір оның барлығын ұмытып, енді оның бәрін қойдық, басқа енді басқа адамбыз қазір. Ақандар естіп отыр бәрін. Ол өзімнің тентегімді өзім айта алмаймын. Ол көрген адамдар айтпаса. Қазір балаларыңыздың үлгерімі қалай? Мектепте ғой. Иә, мектепте балалар. Сіздерді шақыртпай ма? Жоқ, ондай. Өтірейтпен Аханды шақыртты енді. Біздің үлкен балам өсіп келе тұрған. Алдында шақырып бір кішкене тентектік жасаған екен. Сол мектепке бара тұрған кезде бұрынғы өзімнің жаңа тентектерім есіме түсіп, кішкене күліп, не айтарымды білмей, жаңа мұғалімге не айтсам екен деп сондай бір оймен бардым да, бір өзімде балама ұрсайын десем, өзімде сондай не жасадым, ұрыспайын десең, ертең бұзылып кете ма деп онда ойлайсың, ата-ана болғасын. Сондай бір не болды, сезім болды. Ал арамызда Ахан отыр екен. Жасың нешеде? 11-де. Енді жаңа айтып жатыр ғой, әкең мен анаң бір-екі рет шақыртты бізді деп, тентектік көрсеттің ба мектепте? Кішкене ғана тек қана. Не істедің? Ана құтыр жүр едім бір рет. Ана Ерке Ғали мен қырық бал едім бір рет. Сосын? Болды. Көкесін көрсеттің ба Ерке Ғалиға? Көкесін таныттың ба Ерке Ғалидің? Білмеймін. Ерке Ғали жылап барды ма сосын апайына? Екеуміз бір-бірімізді кешірдік те достастық қайтадан. Қайтып енді қазір ондай жасамайсың ба? Жоқ. Енді қазір сен теледидардан көріп, иә, сенің сыныптастарың танып жата ма? Иә. Не дейді саған? Мә, күшті ойнапсың деп бірінші басында мектепке келгенде айтады дейді. Сөйтіп айтады, сосын
ана WhatsApp-ты уже маған жіберіп атырсы телевизорден, ана соткасынан түсіріп, саған сөйтіп. Өзің ұнай ма жалпы? Иә. Күшті мекен, өзіңді телевизордан көрген? Мхм. Қиынға түспей ме осындай әзілді ойнау, сөздерін ұмытып қалу деген сияқты? Бір рет ұмытып қалу едім. Ана бір сөзді осы үшінші рет барайын деп тұрған кезінде. Көп ұзақ жаттайсыңдар ма, қиынға соға ма? Сабақ бар, мына әзілдің сөзін де жаттау керек е? Әлде сабақтан босата ма? Босатады. Дайындыққа уақыт бере ме? Береді. Сосын КВН-ге дайындап, сөйтіп Астанаға барамыз. Кішкене опытта олады. Оңай. Оңай болады, е? Жалпы саған қандай әзілдер ұнайды? Командалар ма? Назар аудар ұнайды, аралас ұнайды, болды. Сол командаларды көресің, сосын соларға еліктейсің бе? Айа. Жақсы. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, балалы үйде ұрлық жатпайды. Балалардың енді көзінен барлығынан білуге болады ғой. Енді аса тентектік жасамаған да сияқты, е? Жалпы енді жаңа айтып жатыр ғой, бізді танып жатады деп. Енді арамызда үлкен қыздарыңыз отыр. Сіздерді қалай қабылдайды мектепте сыныптастарыңыз, ұстаздарыңыз? Бағаны жоғары көтермелеп қоя ма? Жоқ. Қалай, өзіңе ұнай ма жалпы осындай қытада? Ұнайды. Басқа оқушыларды сұрайды, сен қытада күшті не істедің, бәрі жақсы деп сұрайды. Енді үйдегі үлкен сенсің, өзің айтпақшы, бір жасың сенікі ғана тойланған мейрамханада. Жалпы өзіңнен кейінгілерге қалай жауапкершілікпен қарайсың ба? Мына кішкентайларды өзің киіндіріп, қараймын. Бәрін өзім бақтым. Бірақ ең үлкені болған өте қиын. Қиын ба? Шаршайсың ба? Анаңа кейгезде айтасың ба? Мен неге қарауым керек балаларға деп? Арасында айтып. Өскенде кім болғың келеді? Өскенде бишіден тренер бергім келеді. Анаң сияқты биші болғың келе ме? Өзім бірақ спортивный балнебеге баратын едім. Сосын бұрында көркем гимнастикаға 5 жылға түстім. Чемпионатқа баратын едім. Чемпион. Сөйтіп өзімде тренер болып бергім келеді. Өзіңнің бір басыңда жетістіктерің жетерлік екен ғой. Жалпы әкең көп еркелете ме әлде анаң ба? Анам. Себебі әкем көп жұмыста болады. Қазіргі кезде қоғамда балаларды ерке сахнаға әуестендіріп, не керегі бар деп айтып жатады. Оған қандай жауап берер едіңіз? Өзім жалпы сахнада жүргенде мен шын айтайын жамандық көрген жоқпын. Қазір осы КВН-ның арқасында менде Қазақстанның түкпір-түкпір жерлерінде достарым бар да, соның арқасында мысалы мен Қазақстанның қай облысына барсам, достарым күтіп алады, бұрынғы КВН-ге қатысқан. Мен одан жамандық көрген жоқпын, жаман деп ойламаймын. Қазір Құдайға шүкір шоу-бизнес сахнада шоу-бизнес дамып келатыр ғой біздің Қазақстан елінде. Бұрында тек жаңа ән айтсаң тойға шығады деген, қазір тек мына концерттерге шығады не деп. Балдар да сондай өзінің ала бұйырса, жетістіп жатса мына КТ арқылы өзінің проектілері болады жаңағындай тақырып бойынша, сондай өзінің жобасын ашады деп ойлаймын балдар болашақта. Алда финал, мұның барлығына енді жүріп тұру деген сияқты қаражат мәселесі, осының барлығын арнайы спонсорларыңыз бар ма, әлде өздеріңіздің шама шарқымен барасыздар ма? Қазіргі таңда бізде демеушіміз жоқ, шын айтайық, жасырмайық. Осы 2018-ден бері өзіміздің қаражатымызға барып келдік. Өзі ағайын тумалар деген сияқты көмектеседі, жаңа ата-енелеріміз бар, мысалы бәрі көмектесіп жатыр, Құдайға шүкір. Бірақ мен ешкімнің әлі есігін қағып барған жоқ, жаңа демеуші бол деп. Себебі мен өзімді мысалы қандай команда екенімді көрсетейін, может содан кейін бір барармыз деген ойына барды демеуші. Жақсы нәтижелі команда болса екен, а ертең демеуші оны алып ары қарай барып сосын дұрыс ойын көрсете алмай дұрыс нәтиже шықпасақ, ертең демеушінің алдында абыройсыз болғымыз келген жоқ, сөздің шыны керек. Сол үшін бір өзімізді көрсетейік деп бір екі жылдай ойын көрсеткеннен кейін может табылар демеушілеріміз. Арамызда енді сіздің достарыңыз бар, көршілеріңіз де отыр. Осы кісілерге сөз берейік. Қазір сыныптас досыңыз бар екен, Әлібек жөнінде не айтар едіңіз? Қайсар, қайратты болатын.
сабағы да жақсы деп жатыр ғой жаңа мұғалімдер. Бір кездерде бір оқиға болған, тентек жасадық. Тамара апайымыз бір апта тұрғызып қойған. Осы жерде сол Әлбекте болу керек сол арамызда. Не жасадыңыз ба? Қандай тентек? Сабаққа ерінбей барып тұрғызып кететін еді бізді, Тамара апайымыз. Сол бір апта сөйтіп тұрдық, тұрып тұрған сабақ тұрып жаздық, орындадық сөйтіп. Қандай көрші десенттер отбасы? Бірімізбен прям жақын арасамыз, бірге қыдырамыз. Даже егер бір қонақ келсе, бірімізді шақырамыз. Себебі арамызда есік жоқ та біздің. Прям көршіміз. Қатты жақсы көреміз, іздейміз. Кімдер кетіп қалды, осы шығысқа көшіп кетті 2015-тен 2018-ге дейін. Прям сол кезде маған қиын болды та. Мен айтамын, мен сендер не үшін кетіп қалдыңдар деп. Барып арасында шай ішіп кететін едім дейсіз ғой, иә? Жоқ, енді сондай бір көрші болады ғой адамда бір жақын өзіңі де даже бір жаңа тек өз бір-бірімізбен сырымыз айтамыз деген сияқты. Апалысың бе? Иә. Сосын артын тағы қайтып келді. Сол мәз болып қуанып үйге шақырып. Енді Әлібек келетін болсақ, Әлібекке біздің десетіне біздің көршілер чаты бар. Соның лидері. Домофон, видеонаблюдение бәрін қондырды. Айқай шығарып. Ол Әлібектен айтып отыр ғой апайлары, бәрі достары. Әші үлгі болатын семья, үлгі болатын әке. Енді әкелердің бәрі Әлбектей болса, ол жаман болмайды деп ойлаймын. Балалары тек аман болып өсе берсін. Жанатта хозяйка бәрін үлгереді. Жұмысқа да, сабаққа да, үйге де чисто плотная. Слишком. Осынша бес баламен қалай барлығын үлгересіз? Бес баламен үйде тап таза. Балалар да сондай да. Ана қалып байланысты ғой 10% негізінде. Мен Әлбек түзің адам, ол семья асыраушы. Мен шын айтсам қызығып қараймын бұл семьяға. Пәтпа тіл көзін аман болсын тек. Мен осындай көршілерім болғанына өте қуанамын. Біздің балаларымыз бірге оқиды. Кіммен? Менің қызым Ақбөбекпен бір класста. Екеуі жан дос. Бірге барып бірге келеді. Бірге сабақ орындайды біздің үйде. Потому что Ақбөбектен де бала болып қалғансың ғой. Сіздің үйге анда санда қашып кете ме деп біздің үйде екеуі балалар бір бірімен араласады, біздер араласамыз. Енді айта берсең көп тіпті ол алыстағы ағайыннан жақсы дұрыс айтылған десетін біздер ағайыннан да жақын болып кеттік. Іздейміз бір бірімізді. Даже ұрсамыз қайда жоқ болып кеттіңдер қайдасыңдар деп. Тәртіп орнатуда Әлібек мырза алдынан жан салмайды дейсіз. Көршілердің айтып тұрмын лидері. Біздер бәріміз бүйтіп а деп отырамыз. Қытай кетіп қалса кішкене уайымдайтын шығарсыздар енді. Тәртіп болмай қалды ау деп. Бұлар енді ұзаққа кетесіздер ме? Сіздер Қытайға кеткенде әлде бір екі күнге? Жоқ, 10 күнге кетеміз кем дегенде. Себебіміз баратын жолымыз бар. 3 күн содан кейін сол жақта редактура болады. 4 күн, 3 күн дайындаламыз мысалы. Біздің әзілдеріміз тексереді сахнаның басында. Содан ол жерде жаңағы нелер редакторлар дайындайды мысалы. Қай әзілдеріңіз дұрыс емес, сахнаға қалай шығады, қалай не қылады соның барлығы не. Дайындаламыз 2-3 күн бұрын сахнаға шығардың алдында ойынға. Ол жерге барып жататын жерлеріңізді барын өздеріңіз сайлайсыздар, иә? Иә, өздеріміз сол жерден квартира жалдаймыз. Сол жақта тұрамыз. Жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой, енді Астананың аязына барып дөп түсе қаласыздар. Мына қыздарыңыз кішкентай кезінде ауырып та жаңа температурамен де болған кездер болды дедіңіз, иә? Иә, бірінші рет барған кезде, екінші рет барған кезде сол кезде бір циклонға түстік, 52 градус салқындық, тек таксиден отырамыз да жаңағы сахнаға қарай неге Номадсити холл несіне кешеніне барып тік мінеміз болды. Сол кезде баламыздың кішкентай қызымыздың температурасы 38-39 градус болып тұрады. Оның арасында поликлиникада үлгереміз барып. Оның сосын жаңағы бала кішкене капризный болады ғой, оның үлкен бір құдағайымыз сияқты бәрі жатын жағдайын жасап сөйтіп шығарамыз ғой сахнаға. Беті жара болып кеткен күндер ана климді ауысады ғой, сол кезде бетіне әртүрлі жаралар шығады. Сол жара түрімен де сахнаға шығаратын едік қой. Енді жаңағы красота требует жертв дейді ғой, сол сияқты өнердің кезінде де
бәрі дайындалып қойғаннан кейін бір минус жасаған. Бірақ оны көрермен бер жағын көрмейді, е? Көрермен ешқайсысы көрмейді, оның мына телевизордың сыртында отырған адамдар да көрмейді. Үлкен қиыншылықтар болады, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Мына балдар да кішкене ырбаңдайды, ана қабыр, анда қыдыр, енді бала ғой, басқа қалаға барғасын, қыдырғысы келеді. Сосын шаршайды олар, мысалы, біздер таңертең мысалы 9-да шақырады репетицияға, содан түнгі 11-де шығатын күндеріміз болады. 12-де, 11-де шығатын күндеріміз. Со балдарды түсінуге болады. Оған ұрсайын десең, денсаулығы жетпейді, энергия жетпей тұрады балдардың. Сондай қиыншылықтар болады, бірақ оған қарама, оның бәрін айта беріп, қиыншылықтың бәрін қарай беретін болса, одан да үйде отырған жақсы. Бірақ дегенмен, жаңа шешімге судан тайынбас деп, намысқа тырысып. Ең бастысы намысқа тиді, жаңағы Маңғыстаудың апайымыз айтты, намысымыз оянып кетті. Маңғыстауының намысын қорғайын деп бір команда неге шықпасқа деген. Ал міне арамызда Алибек сіздің отбасылық достарыңыз отыр екен. Сөз кезегін өздеріңізге берейік. Алибек пен уже кішкентай бала кезімізден доспыз. Өте азамат жігіт, дос деген атаққа өте лайықты адам. Не айтайын енді. Осы кітап бастағалы достардың арасында осындай позитивный адам да. Постоянно қызықты бірдеңелер ойластырып, араларымызды жинап жүретін жігіт осы Алибек деген жігіт болады. Жалпы достық шағымызда өте көп қызықты оқиғалар болды. Ол шын, Алибек те өзі білет. Жұбайым мен де Алибек арқылы таныстым. Алибектің бір микрорайонда тұрады екен. Қазір енді бәрімізде отбасы, бәрімізде балашаға. Сіздер де көп балалы отбасысыз. 5 баланың әкесімін. 3 қызым бар, 2 ұлым бар деген сияқты. Осы бір жиналамыз ғой, жаңа жылда, наурызда бір жиналатынымыз бар да, сол кезде деген 2 үйден 10 бала келгенде, қалғандарында 3-4 баладан бар. Ана үй деген бір жерге қонаққа барамыз, көшіре жіреміз айды. Алибек пен Жанат енді біздерге өте үлгілі отбасы. Осы кісілерге қарап бізді үлгі аламыз. Достарымыз қандай, бізде де сондай болуға тырысамыз. Жаңа айтып жатыр ғой, кішкентай кезінде тентектеу бол деп, та, енді біздің құрдастардың арасында да. Болдың, аха. Иә, мен көршісі де болдым өзім. Қазір отбасылық достарымыз, және де бизнес жақта да, как партнеры деп айтсақ да болады. Всегда қасында табыламыз бірге. Кішкентай кезінде тентектеу, көрші кезінде де тентектеу болса да, достарының арасында да әлі бар ондай. Мінез көрсетіп қоямын кезде. Бірақ енді екеуі де өте активны, осы екі отбасыға қарап қызығамыз, осы отбасыларға қарап үлгі аламыз. Тіл көзден аман болсын, осы отбасымен мақтанамыз, біз тілекшіміз. Осы кісілердің биікке жеткендері бізге мақтаныш. Алға қойған мақсаттарына жете білетін адамдар өз күшімен келе жатқан отбасы. Жаңа да айтып жатыр ғой, ешқандай спонсор жоқ деп, та, тек өздеріне сенетін адамдар. Өздерінің күшіне сенеді, өздерін жаңағы көтеріп келатқан жас отбасы. Жаңа достарда көршісі де бар деп айтып жатыр, сонда үлгілі көз сүйсінерлік жанұя деп. Осы ретте енді айтып жатамыз ғой. Үйада не көрсең деп, ұшқанда соны ілерсің, енді бұның барлығы шынымен де ата-ананың обастан берген тәрбиесінің арқасы ғой. Жалпы Жұмагүл апай, осы Алибектің ата-анасын білетін бе едіңіз? Енді мен Алибектің анасын мектептен білем. Мектепте ата-аналар комитетінде ол кісі жиі келіп жүретін. Ал әкесін алда берген замандасымызды. Осы шығысқа 16 жыл көшіп келдік. Сонда осы немерелеріне жиі келіп тұратын машинасымен. Енді марқұм өмірден өтіп кетті, енді жатқан жері жайлы болсын. Ал Айғайша туралы айтатын болсам, енді қазір әлде де жақсы араласып тұрамыз. Жалпы мен ойлайым, бәр тәрбие ата-анадан деп. Сонда енді анасы да өнерге жақын болып тұр ғой. Сол өнерлі болуының себебі. Ендігі жерде тек осындай балалармен үлкен сахнаны бағындыра берсін, балалар ата-анасынан үлгі алсын, келешекте осылар үшін біздерде маңыздылықтар мақтан отырайық. Осыны көріп отқан мына жергілікті әкімшілік бар, жастар комитеттері бар, солар да осы балдарды қолдап жүрсе деймін. Қолдап, қолпаштап, көмектесіп, жаңа айтып отыр ғой, енді көп балалы жанұя
осы көп балалы жанұя болса да бұлар ешкімге жаңағы не салыватқан жоқ, салмақ өздерінің күшімен, ағайын туманың күшімен барып өнерлерін көрсетіп жүр. Жалпы өзіңіз немен айналысасыз? Енді КВН-нан бөлек өзіңіздің де бір мамандығыңыз бар, жаңа да айтып кетті, негізінен мектеп қабырғасынан осы бишілікпен айналысатын деп. Қазіргі кезде немен айналысасыз? Қазіргі кезде енді мен өзім тренермін пилатестан. Енді жұмысым қазіргі уақытта сол пилатес сабағынан сабақ берем пилатестан. Бес баланың анасысыз, бірақ сізге қарап айтпайсыз тіпті. Мүсініңіз сол қалпы. Жалпы өзіңізді қалай тоңазытқызда сақтайсыз ба? Жоқ, енді сол жаттығуларды жасағаннан кейін сол қалпымды ұстайым деп ойлаймын енді. Ең бастысы сол әйел өзіне қараса бәрі дейсінде болады. Одан кейін енді мына балалармен жүгіріп тынымсыз шығарсыз. Иә, ол да бар ғой енді. Тыным жоқ. Иә, ол сірә ғой енді. Садиктен алып кетеміз, әйтеуір жүгіріп келіп тамақ пісіреміз. Енді сірә әйелдің жасайтын шаруасы көп қой. Өте таза деп жатыр, кірпияз деп жатыр. Соған қарағанда енді қалай үлгересіз? Осы бес баламен барлығына жұмысыңыз бар. Енді мен өзім сондаймын құрттай кезінен. Біз үйде Ләззат екеуміз тек екі қызбыз. Сол әке шешем де сондай. Өте таза, сондай чистоплотный, да, өзі сөйтіп бізде де сөйтіп соған үйреніп кеткенбіз. Апам да сондай, мен де сондаймын. Ал өзіңіздің бір шаршаған кездеріңіз болмай ма? Осындай жаңа үйдің де жұмысы бар, балаларға қарау керек, оның үстіне жаңа отағасы ана жаққа баруымыз керек деп айтып жатады, соның барлығынан бір кекесе. Енді ол болады сірә. Мен бірақ Әлібекке қараймын да, мен кейбір кезде Әлібекке қарап үлгі аламын. Оған қаншама қиын болса да ешқашан көрсетпейді да, күліп жүреді. Менікі дұрыс болмаса да әйтеуір құшақтап кешірім сұрап, КВН-ге баратқанда енді керісеміз ұрысамыз, ол сірә ғой енді. Барам дегенше әйтеуір бір айқай болады, өзін ұстап кішкене мені успокаивать етіп сөйтіп соған әйтеуір ризамын да. Шүкір, қазір де одан кейін де енді бөпелі болдыңыз. Жалпы бұл енді Әлібек мырзаның сондай өтініші ме, әлде өзіңіз осындай өз үйіңізде екеу болғаннан кейін көп балалы болуды мақсат тұттыңыз ба? Жоқ, ойымызда вообще болған жоқ. Көп балалы болу енді сондай болып қалды, құдайға шүкір. Енді құдай беріп атса енді сол қабылдаймыз. Жақсы, бәрекелді, бала шағаңыздың қызығын көріңіздер. Рахмет. Әлібек мырза, сізді жалпы жаңа достарыңызды айтып жатыр, жасамайтын жұмысы жоқ, кез келген жұмысты алады, соңына дейін апарады деп. Жалпы шаршамайсыз ба? Әлде өмір солай тәрбиеледі ме өзіңіз? Мен ойлаймын, негізі өмір солай тәрбиеледі. Себебі мен кішкентай кезінде папам бір ауырып қалған күндері болды, Көкшетауға санаторияға емге кетті. Сол кезде мен ол кезде 4 па 5 жастағы баламын. Ол кезде как раз Союздың құлаған уақыты еді, ғой, даже Союздың кезі ма, даже білмеймін. Сол кезде мен ол кезде 7-ші шағын ауданда тұратын едім, теңіздің жағасында. Мен сол мамама көмек болсын деп бутылка жинап үйге ақша алып келетін едім. Хотя бы сүт, нан бірдеме алсын деп. Содан бастап кішкене уже 6-7 жасымнан тамақ пісіретін үйдің үлкені едім. Тамақ пісіретін едім, уже ол кезде етіміз күйіп кететін еді. Жауапкершілікті сезіндің бе? Сол кезде мен жауапкершілікті сезіндім. Шын айтайын. Жаңа айтып отырсыз, шаршамайды емес, адам баласы боласын шаршайсың, бірақ мына басымызда бір мақсат болады, ана шаруаны бітіру керек дейді. Сол пока бітпегенше өзімізді еркін сезінбей тұрамын. Әке тәрбиесі қазір ақсап бара жатыр, әкелеріміз тіпті тәрбиеге отбасына араласпайды деп жатады кейбір кездерде. Ондайға қалай жауап бересіз? Жоқ, әкенің тәрбиесі болу керек, қалайды ер балдарға әсіресе. Ол араласпайды деген ол білмеймін. Сен өзіңнің артыңнан келе жатқан ұрпағың, сенің ертең артыңдағы абыройың былай қарағанда қалайды әке де ана да араласу керек. Оған ол жаңағы әйел адам үйде отырып бала бағады дегенді мен білмеймін. Қай кезде де кімнің қолы бос, сол араласын. Қай уақытта қандай тәрбие беруге уақыт табу керек? Әкенің тәрбиесі болу керек дейсіз. Болу керек міндетті түрде. Ол ең біріншісі негізі әкенің тәрбиесі болу керек. Бақытты отбасының формуласы қандай деп ойлайсыздар сіздер үшін? Ең бастысы ол күйеу мен әйел бір біріне сыйластық болу керек. Сыйласа,
сосын ғана махаббат. Осы кезде, осы сәтте өзіңізді бақыттымын деп есептейсіз бе? Әрине, менің бақытты деп есептеймін. Бақыттымын, әрі баймын, менің байлығым осы менің балдарым қазіргі таңда. Осымен өнерлі десенттер отбасына арналған бақыт мекені хабары тәмам. Сіз де өз отбасыңызды бақыт мекеніне айналдырыңыз.